Сәлем сәлем достар, сіздермен бірге түсіріп отқан Касико Гали каналының режиссерлары. Бүгін менің жанымда Әзім Ерасыл и менің досым Әзім Бекасыл. Біз бүгін үшеуміз Skyblock түсіретін боламыз. Иә. Ал Иә. бастайық. Мінекей мен бастадым. Иә. Мына жақта зомбилар что-то шықпай жатыр. Мен қазір мына островты түн болғанын күтіп жүрмін мен. Мынаны сындыра салайықшы ма? Бұл жерден походу зомби бар. Заборлар, блоктар тұрса шықпайды. Осы забордан үйіме бір бәле істеймін. Қора істеймін, то есть қора. Бүгін біздің задача қора. Иә. Так. Қарны ашып қалыпты ғой, жемейсің бе тамақ? Тамақ жоқ қой. Skyblockта тамақ керек қой. Сен Skyblock бірінші рет біліп тұрғансың. Менің достарым бірінші рет біліп тұр, иә? Иә. Болды, нахуй, көңіл күйім түсіп тұр. Қазір достар. Мен мынандай істеймін пока что. Өйткені менде земля аз. Не істеп жатсың сен? Мен бе? Ой, өлесің ғой, тамақсыз. Тамақсыз өліп қаламын сөйтіп. Тамағым көп болып қалады. Ай, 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 дұрыс. Не істеп жатсың? Қора. Қора. Оған енді свинья келу керек. Свиньялар өздері пайда болды, мынаның бәрін земля қалды. Земля керек қой бізге. Не, жай жүріп жатсың? Отырып Мен- тұрсың ба не? Иә, өйткені құлап кетпеу шама. Әдемі қора соғып жатсың. Иә. Ой, таусылып қалды. Давай. О, алма, наконец. Бір еда, достар, победа деп алайық. Жемейік. Кейін жейміз, соны қазақ қойып. Біз тамақ сохранить етпейміз ба? Көп тамақ. Иә. Мынаның бәрін сатып тастайын. Сатып тастайын? Сатып тастайын. Неге айтайын ба? Өйткені қазір өлем. Ай, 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 дұрыс. Өзім қазір жүгіріп барамын да өліп қаламын. Барлықтардан арыласың сол кезде, иә? Иә. Мен осынша камень добывать етіп үлгердім. Так, болды. Операция Б. А, э, да. Кешіріңіздер, мен өлу керек еді. Қараңыздар, тамағым тоқтады. Үйімнің крышасы, конечно, бұл жаққа зомбилар маған міне алмай қалады. Иә? Иә, иә. Өлген кезде айтпақшы, өзінің үйінің крышасында пайда болады, достар. Иә. Так, бір меч. Кирка. Каменный кирка новый істей салайық. Де мынандай и факел. Чтобы зомбилар пайда болып жүрмеу үшін. Ей, И факеллер қойсаң түнде олар пайда болады ғой, так? Зомби ма? Факел болмаса пайда болады. А, иә. Бірақ олар факелге келетін еді ғой. А? Факелге келмей олар не? Білмеймін, мен ютубта көрдім. Өтірік олар. Факелдан факел свет жанып тұрса зомби пайда болмайды. Біз бүгін түнде түсіріп отырмыз. Иә. Ішіміз пісіп кеткен соң давайте видео түсіреміз дедік та. Үшеуміз ойлап тауып видео түсіріп жатырмыз мінекей. Иә. Мектептің киркасы қажет. Оны не істеп келейін? Иә. Скрап дейді. Иә. Мен де Да. істейінші. Ау, ой. Күні жақсы состязаниясын істейміз. Кешіріңіздер. Иә. Бір разговор болды, қандай видеоға істеу керек екенін ендігіде. Иә. Болды ғой, енді тұрса. Ол енді мына жерлерді расширить етейік. Забор істесе енді. Давай забор сделаем. Как раз. Вот. Пока что Мына жер- только вот. Мына жер тағы да былай. Только так надо подождать. Иә. Бұл жерлерде зомби пайда болса, бұл жерде жануар болмайды, тек қана зомби. Иә? Иә. Бұл жерде тек қана зомби пайда болады, иә? Иә. Ана жануар пайда болмай қалса, зомбилер пайда болса, осы жерде жануар қылмай ақ қоямын. Неғып тұрып кетті? Өстіп тұра берсін, дұрыс қой. Просто астында кішкентай тұр да. А только бүйтіп шығамын ғой. Шыға алмайды. Иә. Бұяқ қойма қой. Қойма қойшы. Қою керек обязательно. Қоя керек. Қоймай. Так, мына жерлерді забор қойып шығамыз. Қазір бізде дерево бар еді. Иә. Забор қояйық. Енді достаточно. Үстіп қоямыз. Мына жерлерге былай, былай, былай. Үстіп. Камень алмайсың ба? Үстіп. Үстіп, үстіп. Үстіп. Әдемі болсын деп. Ош камень тостап қалды. Біз қазір іздейміз. Иә, новый. Досым, Ерасыл деген досым жазы алды да, онымен түсірген түсіріңізші деді. Мен мақұл дедім да. Ол да түссін деп, оны да қасымызға алдық, а? Иә. Ой. Сөйтіп болады онда. Жоқ, жоқ, қате, қате. Мынаны қою керек қой. Иә, айтпақшы. Дерево сажницасы түспей қалыпты ғой. Новый сажница қылып қоямыз. Дерево сажницасы бізге өте керек зат. Аяқта тағы Иә, оны өсіру керек. Иә. Иә. Өсіру ондай жоқ болса, бұл конец. Иә, дерево таусылады. Құлап кетейін деп қалдым ғой. Иә. Мына жерден свинья шыға алмайды, мына жаққа дверь қойып қоямын. Болып кетті ме? Мына жақта болып кетті. Осындай отырыс. Осындай свиньялардың қорасы әдемі шықты, иә, достар? Иә. Мына жақта, короче, барлық деревоны алайық. Мына сажницадан кейін новый сажница шықсын деп. Так, маған жаңбыр керек жоқ. Мен жаңбырды өшіремін. Давай. Давай жеті істейміз. Кляр. Болмайды. Бізде кляр. Мен жетіді қосып қойдым, өйткені мынандай жаңбырлар маған мешать етеді, жаман қатты дауыс шығады. Жеті маған керек болады. Жеті. Так. Сажницаны. Сажницаны выращивать етейік. Мынау менің новый деревом тұратын жер. Сондықтан осындай жер басында скайблок осындай болған. Мен мықты дамып келе жатырмын. Иә. Бұрында былай дами алмағанмын. Достар, сіз түсірейін дегенмін, бірақ түсіре алмадым. Өзім мен білмейтінмін. Иә. Так, мына жерде заканчивать етейік. Иә. Қазір болады. Мына бір заборды. Достар. Қонаққа қою керек. Түн болып жатыр, түн болып жатыр. Так, так. Түн болып жатыр. Қазір біз болып қаламыз ау деймін. Ну, қазір. И мына жаққа зомби шықпасын деп, мен бұл жаққа факел қойып қояйын. Ертең былай. И былай болды факел. Сен қаяқта ұйықтайсың? Ұйықтамаймын, мен кроватым жоқ қой. Мен азанға шыдамын ғой. Білдіңдер ме? Свинья да ешкім ұтамайды. Так, мына жақты жауып қояйық. Бүгін зомби шығады деген сәттемін. Так, мұшық пышағын да қолыма ұстайын. Түн болғанда көрісеміз, достар. Так, достар, түн мінекей 7 түн болды. Зомбилар әлі спавниться етпей жатыр. Мен ішім пысып кеткен. Камен қаза тұрайын. Зомбилар мүмкін спавниться етіп қалатын. Достар, короче, көп минут түсіргенім үшін видеоны до конца жеткіздік. Сіздермен И болған бізге лайк басыңдар. Сіздермен болған Кашикогали каналы и менің достарым кім? Әзім Ерасыл мен Әзім Бекасыл. Иә. И осы видеода ше көп то есть Лайки. 3-4 лайк жиналса, Скайблоктың бесінші сериясы, алтыншы сериясы шығады. Сіздермен болған Кашикогали, сау болыңыздар.